Диана ханым жана айта кетейинш, кеширим сурайм сизден уруксатсыз чыгып кеттим, эмоцияга берилип. Күнпача, караңыз, э? Сиз өтө сулуу, акылды, жаксы жана ак көңүл кызсыз негизинде. Биз сондай Күнпачаны тааныйбыз өзүбүз. Келисесиз го, э, сол сөздөр менен? Сиз сондайсыз го. Я, ну то что я делаю, кем, ах, кумилин, кем, ол раз. Және ақылды. Ақылды, сіз тағандайсыз? Тағы, тағы да әдемі. Әдемі, ақылды, ах, кумил. Енді қараңыз, өзіңіз сараптап, осы дүниенің барлығы сізге қажет емес екен түсінген шығарсыз, е? Олжаспен арағатынас, сізге керек емес. Әйгеріммен ұрыс, сізге керек емес. Өйткені сізді халыққа, бізге жаман жағынан, жаман қырынан көрсетіп қалуы мүмкін. Сондықтан бүгін нүктесі қойылсын, ары қарай, кіммен қалай араласасыз, кіммен қалай сырласасыз, ол сіздің таңдауыңыз. Келістік қой? Иә, жарайды, бәрін мен түсіндім, осы кезде түсіндім. Осы кезде түсіндіңіз. Үміткеріңізді ортаға шақырайық олай болса. Шақырайық. Кеше екі ортада қалып, есепті өз өтеуге мәжбүр болған үміткер студияға келсінші. Қош көрдік. Естіліп тұр ма? Иә, өте жақсы. Аха. Қалыңыз қалай? Аллаға шүкір, бәрі жақсы, өздеріңізге? Шүкір, аман есен. Күнпатшамен таныстық қалай болып жатыр? Өте күшті. Өте күшті. Өте күшті. Қандай қыз екен өзі? Өзі қандай қыз екен дегенде, жақсы қыз, ақ көңіл біріншіден. Әдемі. Әдемі. Ол давно, ол итак айтылатын сөз ғой. Ақ көңіл дедім, сосын көңілі жас біріншіден, 28-дегі қызға вообще ұқсамайды. Көңілі жап-жас қыз. Вот солсын мен ұнаватыр, өте жақсы таныстық. Кеше тамақтануға барған екенсіздер, ол сіздердің алғашқы кездесулеріңіз болды ма? Жоқ, екінші кездесу. Екінші кездесу. Сурет видеоны көріп алайық, екі кездесу дейін. Сурет, фото, видео. Хочешь, я тебя обниму крепче. Я не помню, чтобы было так прежде, но с тобой я буду делать это чаще. Твои грустные глаза, но я исправлю это. Зеркало души зеленого цвета, в них тону. Даже не сопротивляюсь. Ты помни эти мгновения. Тебе играю. Просыпаемся и засыпаем вместе, об одном мечтаем. Любить, чтобы раз и навсегда. Мы просыпаемся и засыпаем, честно мы в любовь играем. Пойми, на твоих одна душа. Мы просыпаемся и засыпаем. Өте керемет. Рахмет. Жақсы таныстық болып жатыр. Күнпатша, одан да осы жайлы әңгімелеспедік пе, үш күн бойы жыламай, е? Нұрсұлтан мырза, өте әдемі ұйымдастырыпсыздар, ал видеоға суретке түсірген кім? Қамбар мен Қайнар. О, керемет. Туынды қолдарыңыздан шыққан екен. Негізінде бізбен бірге барайық деп, мен ұсыныс жасадым. Екеуің барсаңдар және видеоға түсіріп берсеңдер деп. Екеуіне ренжімесе негізде кішкене ат қойып алдым екеуіне. Не істеп? Қалай? Ана мультиктағы Чип и Дейл бар ғой. Иә. Екеуі қасымызда жүр, біз емес, олар көп әңгіме айтады да. Эфирде көп әңгіме айтпайды? Жоқ, екеуін прям басынан басталғаннан бастап әңгіме айтып жатыр, кетем дегенше айтып, бізді шығарып салып, осы бәріміз бірге қайттық. Видеоға түсіріп. Негізінде енді бір неден ғой, бір қаладан ғой бәрі. Сол себепті де рахмет айтам. Видеоның бәрін түсіріп, және осындай фантазия нетіп бергеніне. Рахмет, Қамбар Қайнар, Асхат Мырза. Бұл жерде бір важный вопрос бар ғой, сізге сұрақ, қош келдіңіз. Бағана осы ситуацияның бәріне көзқарасыңыз қандай? Негізі сізге сезілді ма? Күнпатшаның іштей бір Олжасқа деген сезімі бар екен. Ситуация. Сіз қалай қалдыңыз сон? Ситуация дегенде мен кішігірім кешігіп қалдым да. Жылап отқан жерінен көрдім, не болғанын түсінбедім.
кешігіп эфирді көре алмай қалдым, жолда болып қалдым да. Ошын бауырым, былай ғой, бұл жерде күмпатша жаңадай ұнатпа ондай нәрсені анық ашық айтып отқан жоқ та. Бірақ Олжасқа қатысты бір ситуация болған кезде кәдімгідей жылап, қызғанышын білдіріп, жаңадай шыдай алмай сондай эмоция беріп қойып отыр саған. Соған сенің көзқарасын сұрап жатырмын. Сенде қызғаныш бар ма? Мысалы, мен келіп тұрмын ғой. Не үшін сен Олжасқа жаңадай көңіл бөлесің дегендей? Жоқ, оның бәрін кеше сөйлесіп қойғанбыз, бәрі нормально, ешқандай сезімі ондай нәрсе жоқ. Бауырым, сен кеше дұрыс сөйлеспеген сияқты, соң бүгін сол ситуация қайталанып қойды. Сосын шешілмеген сияқты бұл қазірден бай бәрін басын ашып алмасаң қиын болады. Негізінде бәрін басын ашып, асықпай отырып негіз бәрін айтып берген. Бұл кісі және бәрін түсінді, түсіністікпен қарады. Мен Нұрсұлтанға айтайын дегенім да, Нұрсұлтан, үйіңіз не деп жатыр? Бірінші сұрағым, екінші сұрағым 18-ге қала бересіз бе, жоқ 25-ке көтерілесіз бе, жасыңыз? А? Ба? Мен жасым қала береді осылай. Бірақ үйдегілерім бәрі не ғой? Әдемі келісіп отыр. Күшті қыз деп отырмыз мында. Күшті қыз деп отыр ғой. Жігіт балаға, Нұрсұлтан, жігіт балаға жасты жасыру қажет емес нәрсе де. Айта салмайсың ба оны отырған не бар? Жасым осындай, осындай, осындай деп. Сіздер білетін сияқтысыздар ғой, басын мен білуімше жігіт 18-де негізі. Ау? Жігіт 18-де мен білуімше. Қыз 28-де. Енді мен 10 жас үлкен еркек, 10 жас кіші әйелге үйленгенін көрген, бірақ енді 10 жас үлкен әйелге үйленгенін көрмеппін негізі. Көрмегенсің ба? Біздің Мұхаммед пайғамбарымыздың ең бірінші әйелі 12 жас үлкен болған өзінен. Алтын сырға құлағына. Жоқ, просто өзіңе жауап берсей. Өзіме жауап бергенде ондай тарихта болған ғой, болды ғой. Маған сондайлар ұнайды, үлкен қыздар ұнайды. Жоқ, үлкен әркім өзінің несі бар ғой, вкусы. Сен жай ғана тыныш отыра берсейші, болды. Бұл жерде негізі сен бұл жерде ешкімді аузын жаба алмайсың. Бұл жерде сен бастық емессің, соны ұмытпа. Негізінде айтып жатыр ғой, сәлеметсіз бе, қош келдіңіз Нұрсұлтан. Жаңа айтып жатырсыз ғой, пайғамбардың бірінші әйелі негізінен өзіне 12 жас үлкен болған деп. Бірақ пайғамбардың жасы да ол кезде, ол әйелді алған кезде 25 жаста болған. Ал сіз 18 жаста бола тұра 28-дегі қызға үйленуге дайынсыз ба? Жоқ, сіздер қайдан шығардыңыздар мен 18-де екенімді? Инстаграм аман болсын, подписчиктер аман болсын. Инстаграм аман болсын, подписчиктер аман болсын. Мен ешқайсысы біле білмейді ғой. Жоқ, енді дос, дұрыс қой, енді сен айтып жатқан, біз білмейміз, біз қателікпен жаңа айтып отқан шығармыз. Енді мүмкін кездестіңдер, екі рет кездестіңдер, енді айтуға жаңағыдай құқық бар шығар сенде, біз тыңдауға мысалы. Сен өзіңкін айтсаң, қаншадасың, например, несіне оны біздің жасырып отырсың? Күнпатша, сіз білесіз бен нақты жасын? Сіз білетін сияқтысыз? Білемін, ол маған енді бәрі айтып жатыр ғой, 18-28 деген сияқты. Главное, өзіме ұнай ма, ол кісіге ұнай ма, бәрі арамызда жақсы ма, ол болды. Меня устраивает и все. Жана ханым, негізі менде бұл жігіттің жасы 18-де деп ойлаймын. Неге десеңіздер, жаңа бізді қатысушылар айтып жатыр, 18-де дегенде пайғамбардың әйелі өзіне 12 деп пример келтіріп кәдімгідей мойындап отыр да, өзінің жасын мойындап отыр. Жаңағыдай прям может ұнайтын шығар өзіме үлкен қыздар деп прям өзің мойындап қойдың. Негізі жасын жасырмай ақ қойшы, жарай ма, қыздар ұқсап жаңағыдай қыздың жасын сұрамайды дегендей болып мына жерде отырсың ғой. Бексұлтан мырза, ассалаумағалейкум, қош келдің бауырым. Уағалейкум ассалам. Сен өткенде келгеннен бастап маған ұнамай отырсың негізі ше. Өзіңше бір отырып алып голливудтың жұлдыздары ұқсап жасыңды жасырып мына жерде. Одан кейін мен саған ескертіп айтамын, бұл ескерту деп біл. Бұл жерде отырған қатысушыларға сен тыныш отыршы деген әңгіме айтпай қой, олай жарай ма? Түсіндің ба? Жоқ. Сен үміткер ретінде біз сені сыйлаймыз ба? Сен дәл солай қатысушыларды сыйлай біл. Жоқ, Нұрсұлтан бұл жерде сыйламайтындай не істеп жатыр ол? Главное, маған деген отношениесі жақсы. Жоқ, маған деген отношениесі жақсы. Нұрсұлтанға келе кетсек, Нұрсұлтан да осы жерде әркімге отырып өзінен үлкен жастарға, қыздарға әңгіме айтады. Кішкене тыныш отыр. Бұл кісі де қатысушы, үміткер деп бөлмейміз. Бұл кісі құқылы ма әр нәрсені айтуға? Өзінің тілі өзі біледі. Сол себептен де аузын жаппаңдар. Қазір күте тұршы. Мен қайта бар ғой. Хоть ер баламен ерегісіп жатырмын да, бұл сияқты әр қызбен ұрысып отқан жоқпын бұл жақта, жарай ма? Диана ханым, мен айтайыншы, Бексұлтанның айтқан пікірімен өте келіспеймін. Сен маған ұнамай отырсың деп ол саған науға келген жоқ, бірінші күнпатшаға науға келді. Екіншіден айтады да жаңағы, сен мына жерде Нұрсұлтанға бүйтіп айта алмайсың дейді да, Нұрсұлтан да бүйтіп айта алмайды оған. Сен қалай айтты Нұрсұлтан жаңа бір сөз айтты ғой оған? Мен не деп айттым? 10 жас үлкен әйелге үйленетінін көрмеппін мен ондай. Иә, көрмеппін дедім. Енді сен көрмейтін шығарсың, сен енді ол жаман сөз ба не? Кішкене көзіңді ашсаң көресің. Ондай ситуациялар бар біздің қоғамда, Нұрсұлтан.
өзінен үлкен әйел алған ер азаматтар бар. Жас балалар үйленеді, ода тұрған еш нәрсе жоқ. Үйтіп қатты айтып атсындар үміткерге, үміткер сонда ішінеке айтпай отыру керек екен, да сонда сендер тыңдап. Зухра хан, біріншіден, білеміз сіз Нұрсұлтан екеулеріңіздің араларыңыздан қарамашық өткен, оны жақсы түсінем. Және сіз осы моментті пайдаланып, Нұрсұлтанға сөйлеп қалуыңыз керек екен, жақсы түсініп отырым. Екіншіден, мен не үшін үміткерге айтып отырмын, өйткені үміткер осында отырып алып, атылып отыр. Біз ол кісіге атылған жоқпыз осы уақытқа дейін. Сол себепті ортада субординация, дистанция деген нәрсе болу керек. Жоқ, вот именно, мен атылып, жаман бір боғау сөз айтып, мына жерде жаман қылық көрсетіп отқан көріп отқан жоқпын. Жоқ, енді ол айтады ғой, потому что оның намысына тигізіп айтып отқаннан кейін, кішкентай баласын деп тұрғаннан кейін, ол да айтып жатыр өзінікін. Олай айтып не? Намысына тиетін не сөз айтты? Айтыңызшы, Зухар хан, не сөз айтты намысына тиетін? А ол не айтты? Аузыңды жауып отыр деді ғой, естімедіңіз бе не? Аузыңды жауып отыр деп конкретно айтты ма? Айттым. Ну ладно, айтыпты, но ол да өзі, жоқ, өзі де не топ, провоцировать ету провокацияға шығып. Сен әйтеуір маңым қарсы сөйлейді соң қолдайсың е? Конечно! Және Диана хан бұл жігіттің жасын білем, жасы 27-те бұл жігіттің. Жоқ, Диана ханым, айта кетейінші, бұл жерде ер жігіттің жасына тиіспей ақ қояйық, главное іс әрекет бұл жерде маңызды деп ойлаймын. Кейбір еркектер де бар, жасы едәуір үлкен болса да, бірақ іс әрекетіне жауап бере алмайтын еркектер де бар. Бұл кісі жас па, жас емес па, мен жасты ма, ол маңызды емес, главное өзінің отношениесі қызға қалай уважение келтіру керек. Мен бұл кісіден байқадым, өте қадірлейді, мені құрметтейді. Кішігірім сосын айта кетсем, бұл кісі кішкене ән айтады екен. Енді өзі айтып берсе. Ал күнпатша сізге өзіңізге қолқа салып жатыр. Бір әу деп жіберсеңіз. Ән дейсіздер ма? Кез келген сүйікті бір әніңіз? Мен көбінесе Ахра бар ғой, соның Карие глаза деген өлең айтам. Күнпатшаға арнасам соны. Күнпатша, сіздің көздеріңіз қандай? Қоңыр ма? Қара, іші кішкене қоңырлау. Онда сізге арналады. Давайте. Жоқ, осылайынан бола береді шығар, иә? Твои карие глаза, твои сладкие уста. Только ты мой ангел, ты моя мечта. Буду я тебя любить, сердце бережно хранить. Целый мир готовь тебе я подарить. Это небо для тебя, это звезды для тебя. Это солнце светит только для тебя. Ты моя любимая, ты моя хорошая. Ты моя девчонка, девочка моя. Рахмет, үлкен. Күнпатша, күнпатшаға қарасам, енді тағы да қазақ тілінде ән тыңдағысы келіп тұрған сияқты. Жұп болсын ба? Жұп болсын ба? Ал қазақ тілінде енді өзіміздің ана тілімізде? Айқын төліп берген алтының деген. Ал кеттік, күнпатша, сіз енді Нұрсұлтанның бәлкім алтынысыз. Қуаныш, микрофоныңызды бересіз бе? Ренжімесеңіз. Рахмет, үлкен. Айқын, алтыным, Нұрсұлтан, күнпатша. Қара көз, сен алғашқы сүйген қызым. Көктемім, жазым менің, күзім, қызым. Армандап, жыл мезгілін қалай күтсем. Ол да менің көптен күткен аққу құсым. Алабем, махаббаттың қалам қасын. Қолдан ұштың қанатты қарлы ғашым. Аймала баялмаған күндерімді қалайша сен есімнен шығарсың. Алтыным менің, кете барын амалын жоқала бердің. Жүрегім кеудеме сыймайды ау, менің жүрегімді қинайды. Алтыным менің, кете бардың амалың жоқ қала
бердін жүрегім кеудеме сыймайды ау сол менің жүрегімді қинайды алдына даусыңыз өте керемет екен рахмет бірақ енді бізді қоя беріңізші күнпатша сізге ұнады ма ұнады екеуден ұнады екеуден ұнады ма Вау! Мен мына жерде сыйлығым бар еді. Бәрі күнпатша деп отқан шығар. Мен сыйламайтын бір қатысушы бар екен да, былай қарасамшы. Аха, бізде қазақтарда не дейді? Таспен атқан да аспен ат дейді ғой. Ол жасаған бір сыйлығым бар еді. Не бар оның ішінде? Мәсі саған. Так, бұл мен не айтқым келді? Мағынасын түсіндіріп кетсең енді. Так, мағынасын түсіндірейін, е? Анадан бері күнпатша екеуін араларын, күнпатшан бүгін жылатып отсын, мысалышы. Жанада қызғанбайсын дарма дейсіндер ғо, ол әр еркек міндеті деп ойлым, қызғанушы. Мен саған айтарым, сол чупа-чупсты аузына салып, Сол ергенше өзің үміткерін келіп қалар. Болт, вообще, не істемек қойсандар. Тыныш отыр, әр соң ауызына салып қойда болт. Жо, сен емес, мұна жерде маған тыныш отыр, бүйтетін жарай ма? Мен сен мұна жерде үміткер өп кеп отсы, мен сен сыйлап отырым, қонақ депше. Мен сенің тарапыңа қарай ештеңе айтпадым, тұра тұр, мен айтып алайын. Сен мұна чупа-чупсынды өзің сорқама қазір? Мұна жерде тасмен атқанда, аспен ат деп басын әдемі бастадың да, аяқ жағын бұчын шығардың ғой. Мен саған айтайын бауырым, бұл жерде кіна бір тараптан болған жоқ, бұл жерде кіна екі жақтан да болды. Сондықтан да бір нәрсені дұрыс түсінбей жатып, бір нәрсені дұрыс білмей жатып, олай адам баласына теріс дүние істемей уақытта. Сен шалбар киіп жүрген ер азаматсың ба? Спросты күнпатшадан ал. Оған Олжастың ешқандай қатысы жоқ. Оның барлығын жаңа осы студияда отырып біз дәлелдеп талқылаған болатынбыз. Сен оны жаңа көрмей қалдым деп жатсың өзің. Соны көргенің жақсы болатын еді негізінде. Сонда мына сыйлықты бермейтін едің. Жоқ, мен солай көріп қалдым. Асхат? Тамақ, дұрыс айтасыз. Я, рахмет осындай көрегендігіңізге. Күнпатша мен Олжастың кем дегенде ұқсайтын бір жерлері бар екен. Тәтті тағамды, асты, жер асты етіп лақтырып жатады. Ол дұрыс емес. Я, Нұрсұлтан, мен саған айтып кетерім, сен біліп ал. Мен күнпатшаны үйтіп, артық ештең айтқан жоқпын. Мен ол өзі, өзінен өзі мен қызғанып жүрген. Сен жаңа айтып отырсың, көрмедім ештеңе деп. Көрмесең, мынандай тірліктерін істемей ақ қой. Просто осы үшін жауап бере алмай қаласың сен. Мен саған бетің айтам. Давай сыртта сөйлесейік. Жауап бере аламын мен әр істеген ісіме. Сен сыртта сөйлесетін болсаң, рахмет. Олжас, сабыр. Нұрсұлтан, бұл ісіңіз енді сізге жараспайтын қылық. Ер азаматтың намысы, білесіз, иә, нағыз ер азаматты жігітті намыс өлтіреді, сондықтан Олжастың намысына олай тиіспеуіңізді өтінеміз. Және екіншіден, бұл бір ойынға айналып кетті ғой, мен Нұрсұлтанның жасын айта салайын, Нұрсұлтанның толық нақты жасы 18-де. Күнпатша, сіз оны білесіз, иә? Сізге айтты. Сразу сол сырласу білмесе, сразу айтқан маған. Таныстық жалғаса ма деген сұрақ? Таныстық жалғасады. Тамаша. Нұрсұлтан енді барлығын біз білеміз, ешкімнен жасырмай, кездесіп таныстықтарыңызды жалғастыра берсеңіздер болады. Рахмет, сау болыңыз. Жо, рахмет. Аха. Шөліп етті.